Bismillahirrahmanirrahim. Құрметті мұсылман бауырлар, отандастар. Баршамыз қасиетті Рамазан айына аман есен жеткізген Алла Тағалаға сансыз шүкірлер болсын. Сіздерді күллі мұсылман қауымы асыға күткен мүбарак Рамазан айының келуіменен құттықтаймын. Рамазан 12 айдың султаны, берекелі де кешірімі молай. Қасиетті айда адам баласы көбірек жақсылық жасап, ізгі амалдарды атқаруға тырысады. Ораза пендені тақуалыққа тәрбиелейді. Сауаптар еселеніп, жазылатын айда жасалған қайырлы істің қайтарымы адам баласы үшін құпия сыр. Құдси хадисте Алла Тағала ораза тек мен үшін, оның сыйын, сауабын өзім ғана беремін деп, оразаның қадірі мен қасиетін мәні мен маңызын баяндаған. Шарапаты мен шапағаты мол айда сауап жинауға, ішкі дүниемізді тазартуға, жаратушының разылығына бөленуге асығайық. Өйткені мұсылманның осы айда ұстаған оразасы, қосымша құлшылықтары, жасаған қайырымдылығы, барлық сауапты амалдары еселеніп жазылады. Оразаны рухани тұрғыдан сезінген жан Алланың теңдессіз сыйынан шет қалғысы келмейтіні сондықтан. Ораза күндіз ішіп жеуден өзін шектеу деген сөз емес. Рамазан рухтың азығы, тәннің шипасы. Ораза жан мен тәнді рухани тазартатын үлкен сабыр мектебі. Аузы берік жандар әдеп білмес пенделердің өзіне жасаған кейбір оғаш іс әрекеттерін көріп, тұрпайы сөздерін естісе де «мен оразамын» деген бір ауыз сөзбен нәпсісіне тоқтау салып, сабыр сақтайды. Ал сабыр иесіне берілетін сый ол жәннат. Қадірлі жамағат, Рамазан рухани жаңғыруымызға септігін тигізіп, иманымызды күшейтуге мүмкіндік туғызатын қадірі мен қасиеті молай. Ендеше рахым айы Рамазан құтты болсын. Ұстаған оразамыз, жасаған дұға тілектеріміз, құлшылық ғибадаттарымыз, әрбір қайырлы амалдарымыз қабыл болғай. Алла Тағала отбасымызға амандық, жұмысымызға береке бірлік нәсіп еткей. Әмин.